бұл жеткіліксіз. Бізге бір спортпен айналысу керек сияқты. Дұрыс айтасың. Оның бірнеше түрін көрсек спорттың. Сосын бізге қайсы ыңғайлы, сонымен тұрақты түрде айналысамыз. Ішінен біреуін таңдаймыз. Әрине, біреуін таңдаймыз. Бүгін боксқа барсақ қайтып. Бокс. Көрейік, кеттік көрейік. Жылдам, Рауыз, жылдам. Мына жерде кілең жігіттер ғой. Енді қорқам мен. Бокспен негізі жігіттер айналыспай ма? Бірақ енді бізде көрейік ақыры келген екеміз айна. Бір қыз жоқ қой. Енді екеміз бар ғой. Көрейік. Кеттік е. Жылдам. Жылдам, бар. Тағы жылдам, тағы. Есіміз бар да елімізді табамыз ғой деймін. Солай сияқты мен де ойлап тұрым, бізге жарамайтын сияқты. Сіздер кімге келіп едіңіз? Біз боксқа келгенбіз негізі, бірақ сіздердің жаттығуларыңызды көріп, қорқақтап кетіп бара жатырмыз. Жүрек сынып қалдық. Қорқатын ештеңке жоқ, мен сіздерге үйретемін. Спортқа келгеннен кейін ең бастысы разминка. Дене қыздырам, содан кейін мен сіздерге үйретемін. Қазір айланып жүгіремін. Айтпақшы, бокс салына келгендегі басты мақсат кәсіби боксшы болу емес. Өзімізді қорғауды үйреніп, күш қуатымызды толықтыру. Ендеше бізге сәттілік тілеп қойыңыздар. Бокста ең бастысы стойка. А, былай? Ааа! Былай, бұрын сұрды. Ааа, тек, оңғы. Неге отырмыз? Тұрамыз, тұрамыз, тұрамыз. Перчатка егеміз. Айнұр бару үшін бокс грушасынан алып жатқандай. Алайда жан дүниесі жағымсыз энергиялардан біраз босап қалған анық. Мұнан ұрсам бола ма? Ұралсаңыз ұрыңыз. Өйткені бірінші келген адам бұны ұрат деп ойламайын. Ұрып көріңіз? Себебі мұна ұстатпайды. Иә, себебі ұстатпайды. Ал мен енді көрейін. Ал жанар өз бабында сияқты. Алғашқы жаттығу үшін бұл үлкен нәтиже. Мен кейін кезде жиі байқайым, қыздар спорттың осы түрімен көп айналысып жүр. Сіз қалай ойлайсыз, бұл қыз балалардың айналысатын спорты ма, бокс? Жоқ, мен өз ойым, енді өз-өзін қорғауға ретінде айналысса бұл спорт. Болады, иә. Ал кәсіби деңгейде жоқ, ерлердің спорты ғой бұл бокс деген. Бокстан бетіміз қайтқаны рас. Дегенмен біз мұнымен тоқтамай өзгеде спорт түрлерін байқап көреміз. Себебі таңдау еркіндігі қашан да бар.